Саламатсыз ба, құрметті студенттер. Біздің дәрісінің тақырыбы сезім мүшелері, көру және иіс сезім мүшелерінің гистологиясы. Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан медицина университеті. Жоспар. Сезім мүшелеріндегі рецепторлық клеткаларының гистогенезі және құрылымы бойынша жіктелісі. Көру мүшелерінің эмбрионалдық даму көзі және жолдары. Көз алмасы құрылысын жалпы жоспары иіс сезу мүшелері. Дәріс мақсаты студенттерді сезім мүшелерінің гистофизиологиямен таныстыру. Бүгінгі дәріске сәйкес иіс сезу мүшесі және көру мүшесі. Сезім мүшелер. Дене қоршаған орта мен ішкі ортаның жай күйі туралы ақпаратты сезім мүшелер арқылы қабылдайды. Бұл ақпаратты өңдеу анализаторлар арқылы жүзеге асады. Анализатор туралы айтып кеткенде перифериялық, аралық және орталық бөліктерден тұрады. Перифериялық бөлігі мүшелер құрамына кіреді арнайы рецепторлар клеткалар. Аралық бөлікке ендірме нейрондардың тізбесі. Орталық бөлік бас мидың аймақтары. Мына суретте көрсетілген неше түрлі жағдай көрсетіліп тұр. Олар бәрі үш анализатордың үш бөлігіне міндетті түрде өтеді. Адамда бес сезім мүшелері болады. Ең біріншісі көру мүшесі көз, есту мүшесі құлақ, дәм сезім мүшесі тіл, иіс сезім мүшесіне мұрын жатады. Сипап сезу мүшесі тері. Соларда орналасқан неше түрлі рецепторлық аймақтар. Сезу мүшелеріндегі рецепторлық клеткалардың гистогенезі жіктелісі. Бірінші ретті сезімтал. Олар ең бірінші рецептор арқылы арнайы нейросенсорлық клеткалар деп атаймыз. Олар нерв пластинкада дамиды. Соған жатады көру мүшесі, иіс сезу мүшесі. Екінші ретті сезімтал топтарға жатады. Оларда рецепторлар сенсі эпителиальды болады. Эктодерманың томпаюынан дамиды. Оларға құлақ жатады. Есту және тепетендік мүшесі. Және дәм сезу мүшесі тілдің бетінде орналасқан бүртіктер. Үшінші ретті сезімтал приорецептивті терлік және висцералды сенсорлы жүйелер. Оларға не жатады? Нерв ұштары. Мысалы, нерв талшықтары миелинді және миелинсіз. Нерв ұштары мұнда көрсетілген арнайы бояқ затпен боялған ваттер пачини денешіктері. Көз көру мүшесі дамиды нерв түтігінен, эктодермадан және мезенхимадан. Үшінші аптада ұрықтың дамуының үшінші аптасында аралық мидың қабырғасы қалыптастырады. Торлы қабықты және көздің нервін. Көздің шұңқыры, көз көпіршіктері және көздің бокалы, көздің торлы қабығы пайда болады. Мына суретте айқын көрініп тұр. Көлденеңкесіндісі, ұрықтың көлденеңкесіндісі, мына жақта көрінген ол нерв түтігі, аралық мидың томпаю нәтижесінде көздің шұңқыры пайда болады, көз көпіршіктері, көздің бокалы пайда болады. Эктодермадан дамитын көз бұршағы және көздің мөлдір мезді қабығы. Немесе мөлдір қасан қабық сыртқы эпителий дамиды. Ал мезенхимадан дамиды қалғандары ақ қабық, негізгі зат, мөлдір мүйізді қабықтың мөлдір қасан қабығы артқы эпителий, тамырлы қабық, целиарлы еттіні, нұрлы қабық, шыны тәрізді дене. Көз алмасының құрылым ерекшеліктері. Көздің құрамына жатады көз алмасы, көз нерві, нервус оптикус қосымша апарады. Аппараты, қабақтар, көз жасы безі, көз қозғалқыш еттіні. Көз алмасының қабырғасы үш қабықтан тұрады. Фиброзды, склера және қасан қабық жатады. Тамырлы, целиарлы дене және нұрлы қабық.
Торлық қабық, жарық сезімтал және сезімталсыз бөлік болып табылады. Көз алмасының қуысы, шыны тәрізді дене, қасан қабық, көздің алдыңғы және артқы камералары, сұйықтығы. Көздің функционалды аппараты үш аппараттан тұрады. Ең бірінші жарық сындырғыш диоптриялық аппарат. Соған жатады қасан қабық, алдыңғы және артқы камералар сұйығы, көз бұршағы, шыны тәрізді дене. Бейімделу аккомодациялық аппаратына жатады нұрлы қабық, кірпікті дене. Ал рецепторлық аппаратқа торлық қабық жатады. Торлық қабық жатады. Көз алмасының қабырғасы ең бірінші қабық, фиброзды қабық, склера және қасан қабық жатады. Склера. Естеріңізге сақтап қойыңыз, лимф туралы айтып кеткенде, склераны қасан қабыққа ауысатын жерде шлемов канал орналасады. Не стрелка ретінде сізге көрсетілген. Қасан қабық ол мөлдір мезді қабық бес қабаттан тұрады. Алдыңғы қабығы. Ол алдыңғы эпителийден тұрады, ол көп қабатты жазық мезделмейтін эпителий. Алдыңғы шекаралық пластинка қалыңдығы 6-9 микрон болып табылады. Қасан қабықтың өзінің заты ол тығыз талшықты дәнекер тіннен тұрады. Артқы шекаралық пластинка 5-10 микрон метр, диаметрі 10 нанометрден тұрады. Және артқы эпителий бір қабатты жазық эпителийден тұрады. Бұл гистологиялық препараттың көрінісі гематоксилин иазиммен боялған препараттан салынған нәтиже. Естеріңізге сақтап қойыңыз, қасан қабықта қан тамырлары болмайды. Ол көздің алдыңғы камера сұйығы және лимф қан тамырлары арқылы қоректендіреді. Мысалы, не? Фиброзды қабықты біз айтып кеттік. Фиброзды қабығы склера және қасан қабық жатады. Склера және қасан қабық жатады. Ал ортасында лимф орналасқан, шлемов канал орналасады. Тамырлық қабық. Оған жатады цилиарлы дене және нұрлы қабық. Тұрады тамырлы үсті, тамырлы қабаттан. Ал цилиарлы дене аккомодация, секрецияға мән береді. Құрылысы. Сақиналы, бірыңғай салалы ет талшықтардан және олардың өсінілерден тұрады. Көз бұршағының сіңірімен байланысады. Нұрлы қабық. Ортасында пішіні өзгермелі тесігі қарашығы бар. Дөңгелек дискі тәрізді тамырлы қабықтың алдыңғы бөлігі бар. Ол қасан қабық пен көз бұршағы аралығындағы көз сұйығына толған кеңістікті көздің алдыңғы және артқы камераларына бөледі. Аталған камералар бір-бірімен өзара нұрлы қабықтың ортасында тесігі қарашық арқылы қатысады. Нұрлы қабық пен кірпікті дененің жалғасқан шекарасын кірпікті жиек деп атайды. Мына суретте айқын көрініп тұр. Міне тамырлы қабат, ішкі шекаралық қабаты, артқы эпителий, алдыңғы эпителий. Кірпікті дене мән берек. Ішкі қабаты торын қабықтан екі қабат эпителиальді клеткалардан жарыққа сезімталсыз бөліктен тұрады. Сыртқысы куб тәрізді пигмент клеткалар, ішкі пигментсіз цилиндрлі клеткалардан тұрады. Міне, ішкі қабаты ол гематоксилин иазиммен боялған препарат. Кірпікті дене пигментсіз цилиндрлі клеткалардан тұрады, ал сыртқы қабаты куб тәрізді пигмент клеткалардан қалыптасқан. Көздің қабықтары. Бірінші қабық фиброзды қабық. Оған не жатады? Қасан қабық және склера. Ортан қабыққа не жатады? Нұрлы қабық, цилиарлы дене, негізгі тамырлары. Және ішкі қабық торлы қабыққа жатады, торлы қабық жатады, соның соқыр бөлігі болады және көру бөлігі. Көру бөлігінде негізінде торлы негізгі қабаты жатады. Көз бұршағы хрусталик. Қызметі көздің аккомодацияны қамтамасыз етеді. Құрылысы капсуладан екі қабатты эпителийден тұрады. Сыртқы эпителий бір қабатты жазық эпителийден қамтылған.
ал ішкі эпителий екке бөлінеді. Экваторда орналасады камбиальды клеткалар, ал ортасында бұршақ талшықтарына ауысады кристаллин құрылым кездеседі. Ол көз бұршағы. Егер де аккомодация дегенде түсіндіргенде, мына схема ретінде, алыста көрінісі болса, ол көз бұршағы жазықтайды. Ал жақында, қарағанда, оның көз бұршағының пішіні үлкен болып кетеді. Қараңыз, осындай өзгерістер қамтамасыз етеді, аккомодацияға. Шыны тәрізді дене. Қызметі жарық өткізу аппаратының бөлігі болып табылады. Торлы қабықтың трофикасы. Құрылысы витрин биологы гиал орын қышқылы желеге ұқсас массадан тұрады. Міне, шыны тәрізді дене. Шыны тәрізді дене. Ол шыны тәрізді дене қамтамасыз етеді торлы қабыққа. Мысалы көрсетілген, я, неше түрлі жағдайда біздің көзімізде орналасқан екі клетка, фотосенсорлы клетка, неше түрлі өзгерісті қамтамасыз етеді. Торлы қабық жарық бар кезде және жарық сезбейтін бөлімі. Он қабаттан тұрады пигментті, таяқша және сауатша, сыртқы шекаралық мембраны, сыртқы гидролы, сыртқы торлы, ішкі гидролы, ішкі торлы, ганглиозды, нерв талшықтар қабатына және оны ауыстыратын жері, ол аяқтайтын жері ішкі шекаралық мембраны. Екі препарат беріліп тұр, гематоксилин иазимен боялғанда, қараңғыда және жарықта. Қараңғыда, мысал келтірейік, меланин қосылыстар, меланин клетканың ішінде, денесінде орналасады. Ал жарықта меланин қосындылар на клеткалардың өсіндісіне кетіп қалады. Соған себепті осындай көрінісі болады. Көрі қабілетті эксперимент нәтижесінде дайырлағанда көбінесе студенттер бір қатарласып 100% болады, кейбірінде 50% бара-бара жылға сай өзгере береді студенттердің көрі қабілеті. Торлы қабық, ішкі рецепторлық қабат. Дәйекті тізбек үш түрі нейрондық және көлденең түсетін екі түрлі нейрондардан арасындағы байланыс. Қызметтері таяқша қара ақ жарықты қабылдайды, ал сауатша түстерді қабылдайды. Егер де сауатша тәрізді клетка өзінің қызметін атқармаса, неше түрлі түсті ажыратпаса, адамда осындай ауру пайда болады, ол дальтонизм дейміз. Дендриттер, еді екі фотосенсорлы клетканы зерттеп қарғанда, оларда апикальды жағында дендриттер бар, мысалы, мынау таяқша тәрізді клетка, мынау сауатша тәрізді. Қайда орналасады сол дендриттер? Сыртқы сегменттерде. Таяқшада жарты дискісі қамтылған радапсинге, ал сауатша жарты дискісі йодапсинге бай. Ал ішкі сегменттер, мына ішкі сегменттер, мұнда митохондриялар бар, бірақ та сауатша тәрізді клеткаларда митохондриялар 3-4 есе көп. Және ол клетка соның ішінде не бар? Міндетті түрде гидро. Ал аймағы біз не дейміз? Перикарион аймағы дейміз. Және дендрит үстіңгі жағында сыртқы сегментте орналса, аксоны міне айқын көрінеді. Торлы қабықты нейрондары. Ұзынан бойлы орналасқан тізбек 3-4 нейрондық. Рецепторлы, биполярлы, таяқша және сауатша клеткалар орналасады. Мына екі фотосенсорлы. Екіншісі биполярлы, ассоциативті. Үшіншісі ганглионарлы, мультиполярлы. Сонымен 3 нейрондық түрі болады тізбесі. Көлденең түзейтін байланыс ол горизонтальды және амакринді клеткалар бар. Көз түбі, көз алмасының түп жағында шар тәрізді ақтақ немесе соқырдақ, оның жақында сары дақ болады. Соқырдақ
Торлы қабықта жарықты сезетін жасуша тығыз орналасқан. Қандай ерекшеліктер? Пішіндері таяқша колбы тәрізді химиялық ыдыс болып келеді. Соқырдақта жарықты сезетін жасушалар болмайды. Жарық сәулесін қабылдамайды. Сондықтан осы соқырдақ дейді. Соқырдақ көрі жүйкесінің нерв талшығының шығатын жері болып табылады. Ол нервус оптикус. Ал сарыдақ сауатша жасушаның жиынтығынан түзіліп, жарықты жақсы сезеді. Біріншісі ол біреу жақсы көретін жер, ол сарыдақ, ал соқырдақ ол әбден қабылдамайды жарықты. Көздің көмекші аппаратына не жатады? Көздің бұлшық еттері, қабақ, көз жас аппараты, қас. Бұлшық еттер көлден жолақты бұлшық ет ұлпасынан құралған. Қабақтарға жоғарғы және төменгі қабақтар жатады. Олардың сыртқы қабаты тері, ішкі қабатын көздің кілегей қабығы, олардың аралығындағы болбыр дәнекер ұлпалық аралық пен ондағы ет жоғырлары құрайды. Қабақтарда кірпіктер болады. Келесі сұрақ иіс сезу мүшесі. Мысалы, иіс сезу мүшесі мұрын қуысында орналасып, бульбус альфакториус деп атаймыз. Құрылысын гистологиялық препарат немесе мына суреттегі көрсетілген гематоксилен язинмен қызыл көк күлгін түспен боялған құрылымдарды атап кетейік. Иіс сезу эпителий. Иіс сезу нейросенсорлық клеткалар бар. Тректік клеткалар арасында кездеседі. Базальды клеткалар. Базальды мембраны. Негізгі пластинка ол неден тұрады? Болбыр талшықты дәнекер тіннен. Аралас иіс сезу бездері, бауымен бездері кездеседі. Ал егер де бір бездің құрылысын зерттеп қарағанда, бездің соңғы бөлімі болады, шығару өзектері және венозды лакуналар бар. Мысалы, мында препаратта көрсетілген бұл сероциттер белокты без, мынау аралас. Жартылай тәрізді джанучи белоктар, белокты клеткалар жаңасып тұр, кілегейлі клеткаларға. Мынау қан тамырлар. Мысалы, венула, мынау артериола. Иіс сезу эпителийдің ультрақұрылым ұйымдастырылуы. Мысалы, иіс сезгенде иіс сезу нейросенсорлы эпителицит бар. Мысалы, клетканың гидросы орналасатын жері бұл денесі. Және дендриті үстіңгі жағында орналаса. Иіс сезу шоқпары айқын көрінеді. Шоқпары. Иіс сезу кірпіктер. Мына жақта орналасады. Иіс сезу аксоны. Мынау дендрит болса, мынау аксоны. Екіншісі тректік эпителицидтер. Тректі эпителицидтер қатарласып орналасып тұр. Микробүрлерден тұрады. Үшіншісі базальды эпителицид. Базальды мембраны. Және мұнда пайда болады кілегей. Мысалы, адамның көру қабілеті әртүрлі бағытта болады. Мысалы, миопия немесе гиперметропия. Осындай кері байланыс жасап отырмыз. Мына екі гистологиялық препарат сізге берді. Оны бәрін өздеріңіз ажыратып бересіңіз. Қай кезде, қараңғыда немесе жарықта? Қандай препарат? Қолданған әдебиет тізімі негізгі кітабымыз. Кузнецов Мұшқанбаров, Челышев, Абельдинов, Юй, Гарстукова, Данилов, Пуликов, және негізгі кітабымыз Афанасьев. Бақылау сұрақтары кері байланыз. Келесі дәріске дайындық жасағанда алдын ала осындай сұрақтарға дайындық жасап келіңіздер. Сонымен біздің лекциямыз аяқталды.
Аман сау болайық.